Тағы бір топ депутат Ақмола облысына жұмыс сапармен барды. Онда жергілікті Нұр Отан партиясы мүшелерімен кездесіп, мемлекеттік бағдарламалар мен парламент қарауында жатқан бірқатар заң жобаларының артық тұстарын түсіндірді. Кейін Көкшетаудағы сүт зауыттарының бірінде болып, өндіріс ошағының жұмысымен танысты. Зауыт тәулігіне 10-12 тонна сүт өнімдерін шығарады. 80 адам жұмыспен қамтылған. Қазір зауыт 30-35 пайыздық қуатта ғана жұмыс істеп отыр. Айына 2,7 миллион литр сүт өнімдерін шығарамыз. Біз одан да көп өнім өндіре аламыз, бірақ сату мен шикізат табу қиын. Әйтпесе экспортқа да шыққымыз келеді. Сүт өңдейтін жерлерді көпке басуға қазіргі уақытта үкіметіміз осы шараны қолға алып жатыр. Жаңадан бағдарламаға да мемлекеттік қабылданды. Сүт өнімдері көптің жағдайда шикізат ретінде кетіп атады. Оның өңделетіні 30-25% аспайды. Сондықтан мына өте тиімді зауыт. Бұларға ең бірінші көмек, тек қана көмек, бірінші шикізат табу.